Ассаламу алейкум, күннің ахметлі уақиларымен эфирде хабар информациялық бағдарламасы. Дәстілеп, бүгінгі бағдарламамыздың қысқаша мазымын менен танысып алы. Женгілетілген кредитлер, хам субсидиялар, жасларға жаратылып атырған ымканиятлар. Ковидқа қарсы күрес, махалелер кесімінде вакцинация ілажларына кірісілді. Үй алды қитақ жерлерінен мол өнім алу сырлары, Шымбайда көргізбелі семинары өткерілді. Міне осы һәм басқа да жаңалықлар бүгінгі бағдарламамыздан орын алған. Инсанлардың дәрті ташуышын ойлап жасау адамгершіліктің ең жоғары негізі. Бұл бағдарда қалықшылық принципі мемлекетіміз сиясатының басылы бағдары етіп белгіленген. Осы жылдың 23 июль күні өткерілген видеоселектор мәжілісінде қалықтың мұражатлеріменен ісілесу системасын жаңаша шөлкемлестіру ұляжылары көрілер екен. Мемлекетіміз басшысы адамларды мұражат етуге мәжбүр етіп отырған машқалаларды махалленің өзінде шешу керектігін атап өтті. Қарақалпақстан Республикасы министрлер кеңесінде шөлкемлестірілген семинар міне осы мәселелерден келіп шығып, халықтың мұражатлерменен ісілесу системасын жаңаша шөлкемлестіру ұляжылары жөнінде болды. Семинар тренингтен қабашымыз сөз етеді. Өткерілген семинар Өзбекстан Республикасы президенті мәслихатшысының орынбасары һәм президент администрациясы жауапкер қызметкерлері қатынасуында болды. Дәстлеп Қарақалпақстан Республикасы министрлер кеңесінің басшысы Қахраман Сариев мемлекетіміз басшысының 23 июль күні өткерген видеоселектор мәжілісінде белгілеп берілген уазипаларынан келіп шығып, халқымыздың мемлекетлік ұйымлардан разылығын тәмилеу, машқалаларын системалы түрде шешу бойынша һәрбір басшы һәм тиісті қызметкерлердің жеке жауапкершілігі белгіленгені, басшылар тарапынан өзлеріне біріктірілген аймақларда халықпенен турыдан туры байланыс күшейтіліп, бар машқалаларды анықлау, оларды орнында сапластыру бойынша зәрур ләжлар көріліп атырғанлығын айтып өтті. Мәлім етілгеніндей, бүгінгі күнде Өзбекстан Республикасы президенті халық қабылдауханасына һәм виртуал қабылдауханаларына 33930 мұражат келіп түскен. Соңынан шешілмеген 26658 мұражаттен 14070-і, яғни 53% қайта үйреніліп, соның нәтижесінде 6752 мұражат ұнамлы шешім тапқан. Демек, мұражатлер менен ісілесу нәтижелілігін елі де болса арттыру һәм һәрбір пұқараның разылығын тәмилеу зарыр. Семинарда халықтың мұражатлері менен ісілесудегі ұшырасып атырған бүгінгі күндегі басылы машқалыларға да ұтыбар қаратылды. Республика бойынша тахлил ашуны көрсетті ке, өткен елінің мас дәуіріге нисбатан мұражатлар саны 1.7 барабарға өскен. 1.7 барабар бұл демек ұндан ижоби хал етілген мұражатлар атыға 24%. 76% мұражатлар құқығы түшіндіріш беріш білен кифайленгенлігіні мана президентіміз өздеріні маруызыларда айтып өттілер. Мана шыңдан келіп шығып, демек жүді қаттық итразда болды. Вазырлик, идара, хакимлик, барча рахбарларды шо жауапкерлігіні яна күчейтіріш бұл барады. Мана шундан кейін мана тапшырық берілді ке, мана бір ой дозарп ойлік илон қылынды президентіміз томандан. Бір ой вақты хал етілмеген мұражатларыны қайтта өргеніп чықып, оларыны кәмеде яна 50%-дан артық рағыны ижоби хал етш ке қаратылген әшу тадбірлі өткіршіміз келелігі белгілеп берілді. Секторлар кесімінде ең көп мұражатлар Нүкіс шахрыны барча секторларыда, Turkul tumanining ichki ishlar bo'lim boshlig'i va davlat soliq inspeksiyasi boshlig'ining sektorlarida, Taxiatosh tuman davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i va Amudaryo tuman prokurori sektorlari hududlaridan kelib tushgan. Murojaatlarda ko'tarilgan muammolarni hal etish darajasi eng past ko'rsatkichlar. Nukus tumani hokimi, Nukus shahar va Bo'zatov tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i hamda Amudaryo tuman davlat soliq inspeksiyasi boshlig'ining sektorlari hududlarida mana murojaatlarni hal etish ko'rsatkichi eng past. Bu degani demak, mana shu sektor rahbarlari fuqarolarning murojaatlariga yetarli darajada e'tibor qaratmagan. Faqat va'da berib, masalani hal qilmasdan ularni yechimini topish choralarini ko'rmagan. Mana o'zimiz ham butun respublikani ommaviy qabullar o'tkazib, sud huquq masalalari bo'yicha o'sha prezidentimiz topshiriqlari asosida yurdik. Joylarda fuqarolardan nafaqat sud huquq masalalari, balki
ijtimoiy-iqtisodiy masalalar bo'yicha ham juda ko'plab muammolar, murojaatlar ko'tarilganligini e'tiborga olib, mana o'zlaringdan ham ishtirok etkizdik. Hamma idora rahbarlari, sektor rahbarlari, hokimlarni hammalarini ishtirok etkizdik. Ikki martadan butun respublikani aylanib chiqdik. Mana shu aylanib chiqqanimizda ham shunga amin bo'lyapmizki, ishtirok etayotgan ommaviy qabullarda ishtirok etayotgan, masalan, hokim yoki viloyat bir idorasining rahbari muammo bo'yicha bitta xodimga nazoratga olib, shuni yechimini topgan deb fuqaroni ro'para qilyapti. Lekin uni yechimi bo'ldimi, yo'qmi? Ertadan hech kim nazoratini ham qilgani yo'q, u masala shunday ichga qolib ketyapti. Bu degani, demak, va'da beryapmiz, ko'rib chiqish topshiryapmiz, lekin rahbarlar bu masalani jiddiy qaramasdan yana esidan chiqib qolyapti. Hattoki shunaqangi e'tirozlar bilan oxirgi paytlarda prezident virtual qabulxonasiga murojaatlar keldiki, ommaviy qabullarda tegishli soha rahbariga topshiriq berilgan, uni qabul qilib, masalasini ko'rib chiqing degan topshiriqlardi. U rahbar aytadi, bo'ldi, menga oldimga dushanba kuni kelasiz, biz masalangizni ko'rib hal qilamiz. Dushanba kuni u boradida shu bilan u rahbarni ham topa olmaydi, u rahbarni oldiga kira olmaydi. Umuman qabul ham qilmaydi. Mana shunaqangi norozilik nimalari ko'payib ketdi oxirgi paytlarda. Дұрысын айтқанда, жақын 5 жыл алдын адамлардың тілегі өтініш, дәрт тәшвішлерін естетуғын бірде-бір жан күйерді табу. Мәселенің түйінін шешетуғын басшы, лауазымды шақстың қабылауына кірудің өзі мүшкіледі әлбетте. Бүгін болса, адамлар разылығы, халық абадалығын тәмелеу жолындағы реформалар барысында мұражетлерді көріп шығу нызам талапларыменен белгіленген. Әрбір мұражет артында инсан тағдыры бар. Солай екен, әрбір басшы тиісті қызметкер оған айрықша жауапкершілік пенен қарауы лазымлығы атап өтіліп, семинар қатынасушыларына халық мұражетлері менен ісілесу системасын жаңаша шүлкемлестіру механизмлері менен физикалық һәм юридикалық шахслар мұражетлері хақындағы Өзбекстан Республикасы нызамы талаплары және бір мәрте кең түрде түсіндірілді. Барша түмен шаһарларға республика дәрежесіндегі мына рахбарлардан vazirliklar, tashkilotlar rahbarlaridan mas'ullar barcha tumanlarga biriktirildi. Shtablar tumanlarda borganda bu mas'ullar men o'zim masalan mana Shomonoy tumanida o'tirgan bo'lsam, Shomonoy tumaniga biriktirilgan bo'lsam, bu yerda ishni qanday tashkil etyapmiz? Birinchidan, birinchi navbatda u yerda tezkor shtab tashkil etildi. Tezkor shtabga albatta tuman hokimining rahbari va bu tezkor shtabning rahbarining o'rinbosarlari bu tuman xalq qabul prezident xalq qabulxonasining tuman bo'limi rahbari, tuman 4 sektor qolgan mana hokimdan boshqa 3 sektor rahbarlari hamda hokimning birinchi o'rinbosari rahbarligi ular shtab rahbarining o'rinbosarlari hisoblanadi va barcha mas'ul sohaviy tashkilotlar rahbarlari ham tezkor shtabga a'zo qilib kiritilyapti. Endi qarang, mana shu tezkor shtabda nima qilinyapti? Birinchidan, mana bugungi kungacha fuqarolardan tushgan murojaatlarning hisob-kitobi bor. Bu qanchasi, masalan, nechta murojaat tushgan bo'lsa, o'shaning nechtasi ijobiy hal etildi va nechtasiga tushuntirish berildi, rad etildi, tugatildi. Mana shu tushuntirish berilgan rad etildi degan yoki bo'lmasa tugatildi degan murojaatlar bular qaytadan o'rganib chiqilyapti. Qaytadan fuqarolar bilan uchrashib, qaytadan ko'rib chiqilyapti bu murojaatlar. Chunki u yerdagi biz mana shu o'rganishlar jarayonlarida ham ko'ryapmizki, jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonun talablariga yetarli darajada rioya qilinyaptimi bu narsa? Yoki mana shu vazirlar mahkamasining qarori bilan tasdiqlangan nizom talablari asosida tashkil etilyaptimi murojaatlar degan savollarga juda ko'p duch kelyapmiz. Yana bitta bu yerdagi mana bugun prezident administratsiyasidan mana shu mas'ul rahbarlar, mas'ul vakillar kelib bizga hozir seminar trening tashkil etib berishdi. Bu juda ham yaxshi bo'ldi. Mana shu tezkor shtablarda yana ham ishni jadallashtirish, ularda yana ham ichiga kirib qanday yana nimalarga ko'proq e'tibor berishimiz to'g'risida bizlarga batafsil bugun tushuntirib berishdi. Endi qarang, mana shu yerda ba'zan shunday murojaatlar bo'ladiki, bitta fuqaro bitta masalada o'nlab rahbarlarga murojaat qiladi yoki 10-15 ta mana shu tashkilotlarga bitta masalani yuboradi. Bu yerda bilasizmi, qog'ozbozlik, rasmiyatchilik juda ham ko'payib ketadi bu joyda. Shuning uchun shunday bir yangicha bir tizimda mana shu narsalarni bir e'tiborga olishimiz kerakki, ana shu murojaatlar bilan qanday ishlaymiz. Mana bu bo'yicha ham biz hozir takliflarimizni beryapmiz.
Семинарға видео байланыс арқалы республикамыз қала һәм райондары хәкімліклері де қамтылған болып, мұражайлар менен слесу механизмлері нәтижелер талқыланды. Мұражайларды нызамшылықта белгіленген тәртіпте һәм мүддетлерде ұнамлы шешу, адамларды тұрмыстан разы ету жолындағы уазипаларға жауапкершілікті бұнан былайда күшейту ләжлары белгілеп берілді. Соны білің, сіздердің атанаңыз, уатаныңыз бар. Мамлекет сіздерді ешқашан ітібарсыз қалдырмайды. Хабарыңыз бар, мамлекетіміз басшысы осы жылдың 28-ші июль күні Ташкент қаласындағы 21-ші салы мехрибанлық үйіне барған еді. Мехрибанлық үйлерінде шариатлар жақсы, лекін тәрбиеленушылардың 18 жастан кейінгі жеке өміріне көмектесуші жауапкер мекеме жоқ. Солықтан мамлекетіміз басшысы мехрибанлық үйлері һәм арнаулы мектеп интернатларын Милли гвардия жауапкершілігіне өткеруді ұсыныс етті. Өзбекстан Республикасы Милли гвардиясы Қарақалпақстан Республикасы бойынша басқармасы қызметкерлер тарапынан бұл уазипалардың орлануына кірісілді. Мехрибанлық үйлерінің материалдық қауендері бар, оларға рухи қауендерлер керек. Бұл сауап һәм керекілі іс. Президентіміз мехрибанлық үйлері тәрбиеленушыларына айрықша әтібар һәм ғамқорлық көрсету, ең басысы олардың кейінгі тұрмысыменен байланыслы мәселелерді шешуде жәрдем беру керекілігін атап өтті. Өзбекстанда бүгінгі күнде 16 мехрибанлық үйі һәм 4 балалар қалашасы бар. Оларда 1823 ұл-қызлар жасап тәлім тәрбие алады. 86 арнаулы мектеп интернатта 21363 бала тәрбиеленбақта. Мемлекетіміз басшысы сынау тәрізінде бүгінгі күнге дейін халық білімдендіру министрлігіне қарасылы болған бұл орларды Милли гвардия жауапкершілігіне өткеруді ұсыныс етті. Өзбекстан Республикасы Милли гвардиясы Қарақалпақстан Республикасы бойынша басқармасы тарапынан бұл уазипаның нәтижелі әмелге асырылуы үшін жұмыстар басланып кетті. Тарау қызметкерлері бірінші салы республикалық мехрибанлық үйінде болып, жаратылған шараятлар мүмкіншілік менен танысып, алдағы уақытлары бірге істесу үшін зарыр болған жобаны дүзіп алды. Мехрибанлық үйінде барлық шараятлар жаратылған. Лекін ата-ана мехрін еш нәрсе менен теңлестіріп болмайды. Бүгінгі күні халық білімдендіру системасына қарасылы мехрибанлық үйлері һәм балалар қалашаларындағы тәрбиешілердің 95% хаял қыздардан ибарат. Балалар оларды ана деп атайды. Лекін ата тәрбиесі де керек. Бұл жердегі перзентлерімізді шаңыраққа жақын орталықта тәрбиелауымыз үшін әлбетте ата-ана мехрін бере алатын система жаратуымыз лазым, деді президентіміз. Өзбекстан Республикасы президенті тарапынан өткізілген видеоселекторда қойылған тапсырмаларға тікарланып, Қарақалпақстан Республикасы бойынша Милли гвардия басқармасы Қожелер районында жайласқан 1-ші санлы мехрибан үйі тәрбиеленушыларыменен біргелікте сәубетлер өткізіп, оларды барып, хал-ахуалынан хабар алып, қазіргі күнде сол 1-ші санлы мехрибан үйі Қарақалпақстан Республикасы бойынша Милли гвардия басқармасына хауендерлігіне берілді. Хауендерлікке өткеніне көп уақыт болуына қарамастан, Милли гвардия әскери қызметкерлері тарапынан мехрибанлық үйі тәрбиеленушыларымен біргелікте әскери отан сүйушілік сабақтары, арнаулы психологтарымыз тарапынан психологиялық тренингтер өткізіліп келінбекте. Сонымен бір қатарда өткізілген спорт шараларында бұл тәрбиеленушылардың спортқа деген қызығушылығы жоғары екенінің куәсі болды. Сол себептен де Қарақалпақстан Республикасы Милли гвардиясының оқу орайында ат спорты секциясы шөркілместірілді. Бұл жерде ер балалар һәм де қыз балалары екі секцияға бөлінген халды шынығылар алып барылмақта. Сондай-ақ тәрбиеленушыларды ватан сүйшілік рухында тәрбиелау, оларды ватанға болған мехір мұхаббатын және де асыру мақсатында бірқатар тарихи орындарға һәм де Темірбекілер мектебі, бәрше сол әскери бөлімлерге саяхатлар шөркілместірілмекте. Саяхат давамында бұл тәрбиеленушыларға әскери қызметкерлердің һәм де Темірбекілер мектебі тыңдаушыларының оқу дәуірі, әскери қызметкерлердің қызмет дәуірі, оларды құрал-жарақтар көргізбелеріне шөркілместіріліп келінбекте. Президентіміз тарапынан қойылған тапсырмаларға тікарланып, Милли гвардия әскери қызметкерлері бұл мехрибанлық үйі тәрбиеленушыларына әке вазипасын атқару үшін қазіргі күнде кірісіп кеткен һәм де әскери қызметкерлерімізге тәрбиеленушылар біріктірілмекте. Тар бір әскери қызметкерге бір тәрбиеленуші біріктіріліп, олардың тәрбиесі һәм де оқуы келешекке даярлау бойынша іс-әрекеттерін алып бармақта. Солай етіп, Милли гвардия қызметкерлері балалар менен ісілесуге оқытылуы, мехрибанлық үйлеріндегі балаларға тәрбие беру, оларды ілім,
IT, шет тілдерін, кәсіп өнер һәм іспермерлікке оқыту, спорт пен шұғылдануларын шөлкемлестіру бойынша жаңаша методикалар істеп шығу тапсырмасы белгілеп берілді. Республикамызда дәслепкі әмелі жұмыслар басланып кетті десек те болады. Жасылардың бос уақытын мазмұлы өткеруге бағдарланған дөгіреклерге қатынасуын тәмелеу. Олардың қызығушылығын анықлау мақсетінде Мүлі гвардияшылар тәріпіне шөлкемлестірілген ат спорты секциясына мехрибалық үйі тәрбиеленушылары да мұрат етілді. Дәслепкі тәсірлер жасларды бейпар қалдырмады. Демек жаңа режелер, өзгеше ізленістер уақыты келіп, өз нәтижесін береді. Жасылар дәптеріне кірген жасыларды жұмыспенен тәмелеу мақсетінде оларға түрлі жеңілдіктер жаратылмақты. Кредитлердің ажыратылуы һәм субсидиялардың берілуі сөзіміз дәлелі. Ең басылысы жұмыспенен тәмелленген жасылар бүгін жәмиетіміз ұшында көпілеп нәтижелі жұмысларды сілей алмақты. Кішкене қарақалпақ үйлері, безеулері де табиғи көрінетін бұл өнерменділік бұйымы қарқандай елімізге келген мейманды қызықтыруы мүмкін. Шоманайлы Жұлдыз Алпысбаева міне осындай бұйымлады ісілеп шығарып басылады. Ол 1+1 жойбарына қатынасып, арнаулы сертификат алуға ерісті һәм нәтижеде тез күнде жеңілдетілген кредит қаржылары ажыратылды. Біз бұл оқу семинарды бітіргеннен кейін біздерге сертификатлар берілді. Бұл сертификат біздерге не береді? Біз бұл кредитті аңсат һәм тез алғанбыз. Бір хаптенің ішінде біздегі кредитлеріміз шығарып берілген анық суммалар. Қаһарманымыз бүгін тігушілікпенен де шұғылланады. Дизайнерлік бойынша колледжде алған білімлерін бүгінде ол әмелде қолланбақты. Ізлеген бұйымларын туристлер көп келетін орындар мен шартнамаларды түзу арқылы сатуға да еріспекте. Бұл сіз көріп тұрған бұл сувенирдің бағасы 30 000 сом. Өлшемлеріне қарап бұлар 90 000, 120 000, 150 000 болып стеліне береді, өз харидарларына декорланған халда. Бұл сувенирлерді қазіргі уақытта музейлерге, туристлер көп келетін орындарға бұйыртпа декорында істеп атырмын. Жасыл дәптеріне кіргізілген Шоманайлы Енжебай Амангелдиев болса район хакимиятына жұмысқа алынды. Бұл жерде ол мұражатлар бойынша істеуді үйренбекте. Өткен жылы декабрь айынан басылып жұмысқа орналастым. Жұмыста декорға уәзибаларым Шоманайлы районы хакімлігіне келген қатлар, ұсыныслар, соларды регистрация қылып әкімге кіргіземен. Жұмысым өзіме ұнайды. Адамдармен ісілесуді үйреніп отырмыз. Бұқаралардың мұражатларын тыңлап, һәм де онда қандай машқалар бар, солардың шешімі біргелікті, басшылармен біргелікті үйреніп шығып, тәжірибе топлап отырмыз. Район хакімлігі тарапынан жастар дәптеріндегі 4 жастың банктілігін тәмелеуге әмели жәрдем беріп, тікелей әкімметтің өзіне уақытын шалық от жағар лауазымдарына, һәм район әкімінің қарауыл лауазымдарына да мінекей жастар дәптеріне кірген жастарымыздың бәнділігін тәмелдемектеміз. Әбдіжәмен Нұратеновті жұмыссыз жастар дәптеріне кіргізілген еді. Өткерілген сұраунамаларда ол бағманшылыққа қызыға толығын білдірді, һәм бірінші салы мектепке жекемгі білімлендіру мекемесіне жұмысқа орналастырылды. Алдын жұмыссыз уақытында шетелде істеуге мәжбүр болдым. Әзір өз елімде өзімнің ауылында жұмыс істеп жатырмын, қуаныштымын. Республикамызда жасылар дәптеріне кіргізілген әрбір жаспен істеу, оларды жұмыспен тәмелеу ұлажылары давам етпекте. Мен вакцина алдым. Міне осы атамада коронавирус инфекциясына қарсы емнену ұлажылары енді пайтақтымыздағы Макан Бұқаралар жиыларында өткерілмекте. Бұқараларға қолайлықлар жарату мақсетінде медициналық мобиль бригадалар тарапынан вакцинаның ахметі тұрғыларға кең түрде түсіндіріліп, сол жердің өзінде шаншу ұлажыларды алып барылмақта. Хабаршымыз Наубахан Макан Бұқаралар жиыным салында сөз етеді. Вакцинация. Бұл ләж бүгін коронавирус инфекциясынан қорғанудың бірден бір һәм нәтижелі ұсылы екенлігін бұқаралар түсініп жетпекте. Бұны емлеу профилактикалық мекемелерде әр күн сайын шаншу ләжіна қатынасу тілегі менен келіп атырған тұрғынлар санының артып атырғанын да көруіміз мүмкін. Сол себепліде мобиль топарлар түзіліп, Нөкіс қаласындағы бір қатар мақам бұқаралар жиынларында коронавирусқа қарсы шаншу ісілері алып барылып атыр. Міне Зиба бүгін коронавирусқа қарсы бірінші турын алдыңызда вакцинаның. Ендігі екінші турына, ендігі айдың бірінші санесінде қайтадан және аласыз. Соған чекем, бүгінгі алғаннан кейін аязламауыз керек, суық суға шомылып, мынандай сквозняктан нелерде отырмауыз керек,
салқымызды алады, ішпеуіміз керек. Аллергия беретін мәйек, басқа да ситрусовый өнімдерден пайдаланбай тұрасыз. Бүгінше жылды затларды ішіп тұрасыз. Ендігі айдың бірінші санесінде вакцинаға келесіз. Емесе сізге телефон арқалы SMS хабар барады. Наубахар Макам қаралы жиынымызды 5234-тен астам халық саны болып, оның қазір 18 жастан жоғары астам халық бұқарларымызға қолайлықтар жаратылу мақсатында бүгін бірінші мәрте Наубахар Макам қаралы жиынында келіп вакцинаторлар келіп вакцина салуды бастады. Таң ертеден салынып, сағат 7-ден бастап салынып отырған вакциналарға біздердің халқымыз қазір бұқарларымыз минеттаршылығын білдіріп отырыпты. Бұндағы мақсат халықтың саламат тұрмысын жарату. Әнде мына халқымыздың қазір бұқарларымыз көбісі осы вакцинаның ахметі арқында түсінікке ие болып отырды. Ерте сағат 7-ден басталған болсаңыз, қазірдің өзінде 100-ден астам бұқарларымыз келіп салдырды және де талаптар күшейіп отырды. Емле ұлажыларынан алдын әрбір бұқара медициналық тексерулерден өткерілмекте. Қан басымы, дене температурасы өлшеніп, соң вакцинация ісілері алып барылып жатыр. Өздеріміздің мәкан бұқаралар жиынына келіп, поликлиникамыздың врачлары келіп біздерге вакцина салып жатыр. Бірінші мәрте алып отырыппан. Бұл жерге әкеліп біздерге қолайлықтар тудырған үшін мәкан бұқаралар жиынына, поликлиникамыздың врачларына, мейірбикелеріне рахметлер айтамыз. Міне бұл вакцинаны алып, кері тәсірлері болған жоқ, жақсыман. Осындай шариғатлардан пайдаланған халда әмеңізді вакцина алуға шақыраман. Врачларымызға рахметлер айтаман. Карантин шектеулерін орнату арқылы эпидемиологиялық жағдайға белгілі дәрежеде тәсір көрсетіледі. Лекін вакцина иммунитетімізді бекемлеп, шығу мүмкін болған вирусларға қарсы күресуде қатынасады. Сол себепті коронавирус инфекциясынан науқасланып отырғандар саны күннен күнге көбейіп отырған қазіргі уақытта оған қарсы емленудің ахметі артып бармақта. Бақ елдің көркі дейді дана халқымыз. Хақиқатында да бағылар тек қана атырапымызға көрік бақшылап қоймастан, соның менен бірге халқымызды біз үшін ең пайдалы витаминлерге бай болған мейвелер менен тәмелеуде. Экологиялық жағдайдың жақсылануында да үлкен ахметке е. Солықтан да әрбір қожалықта үй қапталы қитақ жерлеріне мейвен әлілерін егу, бағылар жарату ахметлі мәселелердің бірі болып табылады. Бұл ісілерді еледе нәтижелігіне ерісу мақсатында орларда көргізбелі семинарлар болып өтпекте. Хабаршымыз Шымбай районынан сөз етеді. Шымбай райондық фермер, дихан һәм қитақ жер иелері кеңесі, махалле һәм шаңырақты қолдау бөлімі басламасы менен болып өткен көргізбелі семинар кеңес халықтың үй алды қитақ жерлерінде бақшылықты, жүзімгершілікті рауыжландыру мәселелеріне бағышланды. Оған район аймағындағы ауыл һәм мақам қоралар жылары уәкілдері, қитақ жер иелері қатынасты. Семинарда шығып сөйлегілер, мейвен әлілерін егу, жаңадан бағалар жарату, үй алды қитақ жерлерден өнімді пайдалану, әсіресе жүзімгершілікті рауыжландыру бойынша өздерінің ұсынсан пікірлерін білдірді. Бүгінгі күнде район бойынша жәмі 19,000-нан астам диқан қожалығы һәм қитақ жер иелері болып, олар тарапынан 2021-2022 жыл күз һәм бахар айларында 20,000 түптен астам жүзім һәм басқа да мейвен әлілерін егу жобаластырылған. Өткерілген әлажда егу үшін жүзімнің қандай сортларын таңлау, оны тәрбиелау, зиянкестерге қарсы күресу мәселелері кеңінен сөз болды. Семинар қатынасушылары бұл бағдарда бақылы ауыл қоралар жыны аймағында айрым қожалықтарда алып барылып жатқан жұмыстарменен жақыннан танысып, бағмалардың бұл бойынша тәжірибелерімен ортақласты. Жүзім тәрбиесіне келетін болсақ, жүзімді күзде ноябрь айының басларында біз кесіп көмуді бастаймыз. Шүліклерді мегу шақалардан шүлік аламыз. Бір шақадан екі шүлік алуға болады. Себебі соқта мегуілі болады да ұшына қарап кеткен сайын ол әзілеп қалады. Соның үшін бәрде мегу сағанақларында бұның мегу салмаған шақаларын кесіп азайтамыз. Себебі жердің күшін алады, құры шаға күшін алады. Тек мегу беріп тұрған шағаны қалдырамыз. Жүзімшіліктен жақсы жолға қоямыз. Егіп атқан жүзімлеріміздің мысалға біз бәрін жемейміз, базарға шығарамыз, базарды арзанатамыз. Жақсыдан бақ қалады дейді халқымыз. Хақиқатында да районда мейуе нәлерін егіп, үй қапталына әжайып бақ жаратып, халқымызды обшпалыз, мейуе өнімлерімен тәмелеуде өз үлесін қосып, басқаларға үлгі болып жатырған қожалықтар көпшілікті құрайды. Мәселен, райондағы көкшіқала мәкан қоралар жиыны тұрғыны Полат Тажеддинов та
Осындай тәжірибелі бағымалардан есіпланады. Оның 24 сотықтан абарат үйалды қитақ жерінде пісіп жетілісіп атырған мегуелер, кімнің болса да әуесін келдіріп, әр бір инсанды осындай бақ жаратудай қайырлы істерге бағдарлайды. Семинар қатынасушылары бұл шамырақта да болып, оның жұмыслары менен жақынан танысты. Алмалар, алмұрт бар, жүзім бар, шабдал бар, қарелі бар, ерік бар, гранат, әнжір бар. Но енді үйдің ішіне егіп қойғанда баклажан, болгарский бұрыш, үйдің ішіне күндегі қолынан атқан помидор. Енді бұның әмесі ерін бөгін керек, минет істеуін керек, азында ерте тұруын керек, бір-екі сағат істейсең, одан кейін мал халға айлансасаң. Бос уақыттың көпсі енді осы участкіде өтеді енді. Мысалы, сатып көлесең, қоңыста сатып алады, таңсар сатып алады, базарға барасаң сатасаң, үйге әкеп бересең, продукт алады орнына. Районда алып барылып атырған бұндай әләжлер бақшылық, сонда яқы жүзімгершілік тарауын еледе рауыжландыру. Солар қалы қалқымызды өзімізде жетілістірген сыпатлы мегулермен тәмелуде өз нәтижесін беруі анық. Республикамызды атырып аймаққа бипарк болмаған белсенді бұқаралар, һәм эко-волонтерлар қатынасында өткелген бір күлік эко-акция табиатты шығындадан қорғаймыз деп аталды. Эко-акцияның мақсеті ақында қазіргі репортажымызда толығырақ танысасыз. Ана табиат инсанның ажыралмас бір бөлегі. Оны таза сақлау, ертеңгі келешек әулетқа мирас қалдыру бізбенен сізің қолымызда. Жасы шекленбеген Атырып аймаққа бипарк болмаған эко-акция қатынасушыларына дәслеп аймақты шығындылардан тазалаушы арнаулы үскенелер берілді. Төрт жыл дауамда оқып білім алу мақсетінде республикамыздан шетте болған Гүлназ Жадгерованы туылып өскен еліне келгенде бір ғана ой ойландыра тұғын еді. Өзім 4 жылдан бері Ташкентте оқып келдім, бұйыл пітірдім, Ташкент тоқымашылық институтын. Әр жазда үйге демалуға келдімде, сондай Ащыгөл болама, Грачевка болама, барғанымызда үйіміздегілермен көрерін шығынды, пәлле болама, баклашка болама, жүрегім ашитын етті. Сөйтіп ойладым, Ташкентте акциялар қылынып атыр, тауларға шығады, Нүксті не ондай қылмаймыз деп. Сөйтіп бір инициатива көтеріп шықтым, Инстаграм, Телеграмда хабарлама жаздым, адам жинап атпыз осындай акцияға, қалеушілер болса келін, қосылын, волонтер боламыз деп. Кейін группада 160-тан адам көп жиналды, соң жартысы келіп отырып та азыр қатынасу үшін түрткі болған сол. Бүткіл халықты бір қосуға, жәмілеуге әрекет еттім, не сімен жиналдық акцияда. Бұл акция апуай шенбілік емес, бұл акция пластик отчинг форматыда өтіп атырыпты. Пластик отчинг дегені, әрбір жиналған шығындыны бізе саралап, ажыратып, бұларды үйреніп шығамыз. Пластик шығындылар, мысалы, пакет дейміз ба, баклашка дейміз ба, әртүрлі зат тасланып кетеді, біз оны сан-санағын шығарамыз, килограмм штук қанша болып шыққанын. Бұл статистика, анализ мағлұматы Greenpeace-ға керек. Халықаралық шөлке, бұнда анализді берсем, мысалы, пакеттен неше мыңта штук шықты десем, санағы, себебі бұл пакетті азайтуға әрекет етеді олар. Табиатты қорғау, табиатты асырау мақсет есепланады. Бұны шүлке министрге маған жәрдем беру атаған Қарақалпақстан Республикасы экология комитетіне өзім минаттаршылығын білдіремін. Ам келешекте бұл акцияның дауам етуін жүдайым әлер едім. Себебі жақында бір аптеден кейін оқуға кетіп бара тұрмын Америкаға. Менен қалған волонтерлар, қалеушілер бұл акцияны дауам етуіне мен дистанционны онлайн жәрдем беріп тұрамын. Хақиғатында да өткелген бұл эко-акция апуайы шембілг емес. Керісінше, атырапқа тасылап кетілген шығындылардың тұрмысымызда қаншелі дәрежеде зиянлы екелдігін аңлатушы ләж болды. Статистикалық мағлұматларға қарағанда, әр жылы бүткіл дүния бойлап 4,5 триллион темекі қалдықлары атырап аймаққа тасылап кетілетұғын болса, оның құрамындағы пластик һәм 150-ден зият табиатымызға зиян келтіруші химиялық зәһәрлі затлар бар екелдігі анықланған. Өткелген акцияда тикарынан шаңырақ ағзалары һәм жақылары менен келіп, дем алатұғын орылларға тасылап кетілген темекі қалдықларын жинауға ахмет қаратылды. Бүгінгі өткеріп отырған акцияның мақсаты адам табиатымызды асырау қала берсе, еліміздің тазалығыны белсене шақырып қалу мақсатында ғалаба хабар құралары арқылы жариялау болып табылады. Һәм сонымен бірге Қарақалпақстан Республикасы экологиялық қоршаған ортаны қорғау комитеті тарапынан һәм эко-волонтерлар тарапынан бұл акцияға тығыз қатынасып, дем алу орайларында бұқараларымыз назамсыз түрде әр жерге шаңдылар тасылап кетуінің алдын алу, ана табиатымызды сақлау мақсаты болып табылады. Тикарында Гүлназ деген қызымыз тарапынан соның инициативасы тарапынан бұл
қолға күші алынып адаптан, республика масштабында осы тесізден сонда акцияларды өткеріп, халқымызды терең тазалыққа, әтібарға тарту мақсетіміз болып табылады. Бұл акцияны тек қала орайында емес, шеткері районларымыз, басқа да республика масштабындағы, әмі район қала аймақларында толық өткерілуін көріп жетістерген. Акция жұмағында топланған шығындылар ажыратылып, арнаулы транспортларда алып кетілді. Республикамызда жаз маусымында халық арасында өткір ішек инфекциялары ауқаттан зәһәрлену жағдайларының жүзеге келуі арта бастайды. Бұларға дихан базары аймағында халық көп тоқынатығын орылар һәм демалу орайларында сапасы һәм қауіпсіздігіне кепілдік беріп болмайтығын өнімлерді қабылдау себепші болмақты. Міне осындай жағдайлардың алдын алу мақсатында тесілтарау қызметкерлері тарапынан үгіт-насихат жұмыстары алып барылмақта. Мұзқаймақ жаздың ысы күнлерінде адамлар тарапынан іштейменен желінетұғын шөл басушы сүт өнімлерінен саналады. Дихан базарлары, демалу орайлары, һәм ұлым ауқатланы орынларында сақлау һәм сауда қағидаларына амел етілмеген жағдайда сатылған мұзқаймақлар. Әсіресе, фрезерлі үскенелерде таярланған мұзқаймақларды қабылдау уақытында ауқаттан зәһәрленулер, өткір жұқпалы ішек кеселіктері келіп шығу қаупі жоғары болады. Міне осындай жағдайлардың алдын алу мақсатында Қарақалпақстан Республикасы санитария, эпидемиологиялық тынышлық һәм жәмиет саламатлығы басқармасы қызметкерлері тарапынан сатушылар һәм харидарларға дихан базарлары, сауда комплекстері аймағында һәм оған тұтас көшелер бойларында бұқаралар тарапынан ашық ауада витриналы мұзлатқышларсыз сатылып отырған сапасы һәм қауіпсіздігі тастықланбаған кремлі торт һәм кондитер тез бұзылушы азық-ауқат өнімдерінің қауіпсіздігіне кепілдік беріп болмайтығын бұл өнімдерді тек қана тұрақты сауда орындарында сатып алу зарылығы. Өнімлерді сатып алу уақытында олардың сақлану мүддетіне һәм шарайатына қатан ұтыбар беру керекілігі бойынша түсіндіру һәм үгіт насият жұмыслары алып барылмақта. Таярхам, ярын таяр түрдегі аз ауқат өнімлерін. Намаса со, ешқандай бір сапасы қам қабысылығын тасықлау үшкі жетлері ұмаған, сол сұтқан сұт өнімлері, көшқан көш өнімлерін сатып алып қабылау ақыретінде, халқ арасында сол ауқаттан зәһәрлену жағдайларын кепші ұтымалы жоғары болады. Әйнен сұндай, ауқаттан зақайлығын жағдайларын алын алу, қалқарасын өткөшек инфекцияларын келіп шықпауының алын алу мақсатында, санитар-эпидемиологиялық тұншылық жәмет саламатлық басқармасы район қам қала бөлімдері тарапынан орыларда, дихан базарларда, ұлым ауқатлану орыларында, сауда орыларында санитариялық үгіт-насихат жұмыстары алып барылмақта. Әлбетте, сондай алып барылып жатқан іс-шараларға қарамастан, айрым бұқараларымыздың дихан базар аймағында белгіленбеген орындарда бір үй шартына даярланған таярхам ярым таяр түрдегі азық ауқат өнімдерін сату жағдайлары ямаса сол кремлі торт өнімдерін ямаса басқа да сол кондитер өнімдерін сатып отырған халаттары күзетіліп жатыр. Әлбетте бірінші орында бұларға түсінік жұмыстары алып барылмақта. Кеселікті емлегеннен гөрі оның алдын алған абзал. Шипакерлер тарапынан жиі-жиі айтылатұғын данышпандық гәп әрбір инсанды саламатлығына қамқорлық етуге, күнделікті тұрмысында қолданып отырған азық-ауқат өнімдерінің сапасына ітібарлы болуға шақырады. Токио 2020 Олимпиада ойлары давам етпекте. 71 спортшы құрамында оған қатынасып отырған Өзбекстан сайланды командасы ағзалары да медаллар үшін белесуді давам етіп отыр. Әзірше мемлекетіміз олимпиадашылары 2 медалменен шекленген. Белесулерді жұмақлаған спортшыларымыздың бірі Шерзат Мамутов республикамызға қайтты. Спортшыны Нөкіс халықаралық аэропортында республикамыз кең жәмиетшілігі ағзалары жылы жүзілікпенен күтіп алды. Шерзат Мамутов үмітлі жас спортшылардың бірі. Қылышпазлық пене шоғыланып атырғанына 7 жыл болды. Ол Токио 2020 Олимпиадасына жолламаны Ташкент қаласында осы жылдың апрель айында лицензия үшін болған жарыста қолға кіргізген еді. Олимпиада басланыуы менен ақ белесуге кіріскен жерлесіміз 24 июль күні румыниялы спортшы Теодосия Юлианменен болған ұшырасуында қысқа парықлы есапта 15-11 ұпайыменен жеңіліске ұшырады. Токио сапары қылышпазымызға біраз әуметсіз келгеніменен бұл оған үлкен тәжірибе болды. Оның олимпиада тәсірлерін бөлістік. Әлбетте, олимпиадаға барғанда адамның өзгеше сезім, қуаныш, эмоция болады. Және бізде бірінші олимпиада, бізде жаспыз, бар күшімізден сынасу қарекет еттік, күшлі, техникалы, тәжірибелі.
Лекен бізе жас қатынасы қарекет еттік. Әлбетті біздер қам өзіміздің школамызды сонды дәрежеге шаруға қарекет етеміз. Әм әлбетті шарамыз. Әлбетті чемпионлық өз-өзінен болмайды. Бұның үшін танымсыз әрекет алға ұмтылу ұмканиятларды арттырып бару керек болады. Бірнеше мәртебе Өзбекстан чемпионы, Азия чемпионатларында сыйлы орылар жеңімпазы, алдына үлкен режелерді қойған Шерзат, өз үстінде еліде істеп олимпиада чемпионы болуды да мақсат еткен. Бұл жолда оған әумет яр болуын тілеп, еліде жоғары нәтижелерді күтіп қаламыз. Сіздерге жеткермекші болған хабар һәм репортажларымыз осылардан әбарат еді. Және жаңа хабарларда көрсекенше, саламат болын. Қарақалпақстан ауа райын бақылау орайының бізге берген мағлұматына қарағанда 3 август күні республикамыз аймағында ауа лағат бұлтлы болып, жауын-шашын болуы күтілмейді. Самалдың бағыты шығыс тарапынан секундына 8-13 метр тезлігінде еседі. Үстірт тегісілігінде ауаның температурасы түнде 19-24 градус жылы, күндізгі уақытлары 37-42 градус ыссы болады. Мойна қоңыры тамбозы тау районларында ауаның температурасы түнде 18-23 градус жылы, күндізгі уақытлары 37-42 градус ыссы болу күтіледі. Қанлыкөл, Шоманай, Қожайлы районларында ауаның температурасы түнде 20-25 градус жылы, күндіз 36-41 градус ыссы. Тахыртас, Кигелям, Нукс районларында ауаның температурасы түнде 20-25 градус жылы, күндізгі уақытлары 36-41 градус ыссы болады. Тақтакөпір Қараөзек Шымбай районларында түнде 18-23 градус жылы, күндіз 37-42 градус ыссы. Амударья, Бируни, Елқала һәм Төрткөл районларында ауаның температурасы түнде 21-26 градус жылы, күндіз 36-41 градус ыссы болады. Нукс қаласында ауаның температурасы түнгі уақытлары 22-24 градус жылы, күндіз 38-40 градус ыссы болуы күтіледі.